Оңтүстік Қазақстан Марокко шегірткесіне қарсы дәрі шашу жұмыстарын бастады. Өңірде зиянкестердің 613 ошағы анықталған. Жалпы биыл 275 мың гектардан астам жер химиялық өңдеуден өткізіледі. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2,4 есе көп. Өткені былтыр шаруаларды шаш етектен шығынға батырған зиянкестер ұрық шашып үлгерген. Жәндіктер шоғырланған жерлерге улы химикаттар арнайы техникалармен қатар әуеден де шашылып жатыр. Мамандар дәрілеуді 25 күнде бітіреміз деп отыр. Жыбырлаған мына қара шегірткенің жер бетіне шыққанына аптаға жуық уақыт өткен. Соған қарамай аса қауіпті үйірлі Марокко шегірткесі көкке ауыз сала бастапты. Өңірде жалпы осындай зиянды жәндіктердің 613 ошағы бар. Қара құрым болып қаптаған қара шегіртке әлде қанат байлап ұшып кету үшін айға жуық уақыт керек. Сондықтан мамандар осындай оңтайлы сәтті тиімді пайдаланып қалуға тырысып жатыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай жердегі залалсыздандыру жұмыстарын техника жүргізсе, көлік бара алмайтын жерге әуеден көмек беріледі. Аса қауіпті шегіртке өңірдегі 9 ауданның 51 ауылдық округінде кездеседі. Зиянкестер тіпті таулы аудандарға да жетіпті. Жәндіктердің негізгі бөлігі Сарағаш, Шардара және Арыс қаласының аумағында орналасқан. Биыл жалпы 275 мың гектардан астам жер химиялық өңдеуден өткізілмек. Оған 71 техника мен 5 әуе кемесі жұмылдырылған. Жетпесе тағы да күш қосамыз, дейді мамандар. Шыққан жергілікті біздер 25 күннің ішінде өңдеу жұмыстарын аяқтауымыз қажет. Ол күннен кешкен жағдайда жергілікілерімізге қанат бітіп, яғни ұша бастап, біз егістікке басқаға зардабын тигізеді. Сондықтан да біздер мына техникаларды, анекі ұшақтарын барлығын осы 25 күнге өңдеуге бітіруге жұмыс жасап отырмыз. Оулы дәрі шөптің құрамында 40 күнге дейін сақталады. Дәріні таңертең және кешкі салқынмен ғана шашады. Күн ысып кетсе, әсері болмай қалады, дейді мамандар. Біздің УАЗ көлігіміз осы саранжаны өңдеуге арналып жабдықталған. Үстіндегі у араласқан суымыздың өңкістің несі 500 литрлік. 50 гектар жерге өңдеуге жетеді. Күндігіне 2 заправкамен 100 гектар жерді өңдейміз. Былтыр өңірде қара шегіртке қаптап, диқандардың ала жаздайғы еңбегін еш кетірген еді. Бұндай жағдай соңғы рет 2008 жыл болған. Биыл мамандар үйірлі шегірткенің жайылуына жол бермейміз деп отыр. Тіпті қауіптің алдын алу мақсатында 51 ауылдық округте арнайы штаб та құрылған. Оған қоса жедел желі іске қосылыпты. Диқандар жәндіктің жер бетіне жыбырлап шыққанын байқай сала хабар берсе, тез арада жеткен техника барлығын залалсыздандырады. Оған күшіміз жетеді, дейді аумақтық инспекциясындағылар. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішұлы, Махамбек Мұрат, оңтүстік Қазақстан облысынан хабар 24.